Әнші Төреғали Төреәлі блогер Нұрдәулеттің бірнеше сұрағына жауап беріп, болашақтағы жоспарын бөлісті. Соның ішінде екінші әйел алу туралы сұраққа өнер иесі 4 әйел алуға жағдайы мен мүмкіндігі бар екенін айтты. Бағдарламада қойылған екінші әйел аласың ба деген сұраққа әнші өз жауабын берді. Я, аламын. Алла қаласа 4 алсам ба деймін. Бұл біздің қоғамда ауқымды әрі кеңінен талқыланатын тақырыптардың бірі ғой. Алланың қалауындағы нәрсе. 1000 адам қарсы болса да, тағдырыма жазылса аламын. Жазылмаған болса ештеңе болмайды, деді әнші. Сондай-ақ әнші айтыстан шеттетілді деген сөздің қауесет екенін айтты. Айтыстан түбегейлі кеткен жоқпын. Табиғат мені суырып салма ақын етіп жаратты. Мен ол қасиетімді тұншықтыра алмаймын. Төрештің айтысқа шықпауына белгілі бір адамдардың қатысы бар деген сөз жалған. Ешкім мені айтыстан қуған жоқ. Эстрадаға кетіп қалғасын айтысқа көп шықпағаным рас. Айтыста қарсылас болудан қорқатын ақындарым бар. Мұхтар Нияз бен Жандарбек Бұлғақов, Бекарыс Шойбек айтыскерлерден қорқамын. Айтысқа қатысып жүргенде ұйқас таппай қиналған кезім көп. Дайындалып келген сөзімді ұмытып, ойымды жинақтай алмаған сәттер болған, дейді әнші.